Спорт жаңалықтары. Өңірде салауатты өмір салтын сақтап, спортпен кәсіби түрде айналысып, үлкен жетістіктерге қол жеткізген жастардың қатары артуда. Бұл үшін бар жағдай жасалып, кәсіби мамандар балаларды спортқа баулып жүр. Мәселен, облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасына қарасты спорттағы дарынды балаларға арналған мектеп-интернатында 400-ге жуық жас спортшылар тәрбиеленіп жаттығуда. Жас спортшылардың алға қойған мақсаттары айқын. Ел намысын қорғап, үкілі үмітті ақтасақ дейді. Ал оған жету үшін бар күш-жігерлерін салып, қажырлы еңбектенуде. Осы биыл алдында болған чемпионат Қазақстанның U20-дан 3-ші орын алдым. U23-тен чемпион болдым. Енді алдыға қойған мақсатым осы Азия чемпионаты мері одан қалса ары қарай 2028 олимпиада деп отырмыз бұйырса. Саған алдыға дайындықтарымыз бар. Мені әкем 6 жасында Өскемен қаласына күреске алып келген болатын. 7-ші сыныпта Семейге спорт интернатына түсіп, 11 бітіріп осы Өскемен қаласына спорт колледжіне түстім. Менің жетістіктерім осы жақында болған жастар арасында Қазақстан Республикасының қола жүлдегері болдым. 15 сәуір күні Баку қаласында өтетін сборға барамыз. Ол сбордан кейін Анталия қаласына халықаралық жарысқа барамыз. Күресеміз. Еркін күресте белдескен спортшылар ұпай санымен немесе қарсыласының жауырынын кілемге тигізіп таза жеңіске жетеді. Жекпе-жекке шыққан балуандар ептілік пен күштілігі бойынша сынға түседі. Көбінесе бұл жерде әдіс көп жасау керек жеңу үшін, техниканы үйрену керек жеңу үшін, жаңағыдай тез шешім қабылдап үйрену керек бұл жерде. Қазір бізде чемпионат Қазақстан өтті. Сол жерден іріктенген балдар Құда қаласа бізде Азия ойындарында әлем біріншіліктерінде өз өнерлерін көрсетеді. Мектептегі темірдей тәртіпке бойы сұнған спортшылар арнайы спорт залында дайындалады. Оқу жаттығулардың барысын жаттықтырушылар қадағалап, әдіс тәсілдерді меңгеру бойынша арнайы сабақ өткізеді. Осы интернатта оқу жүргеніме бір жылдай болды. Осы жақында бір жарыс болды, чемпионат облысы юбитін атысты. Сонда 38 салмақ дәрежесінде бірінші орынға иеленіп, қазір кандидат мастера спортым, оны Павлодар қаласында орындадым. Алда жарыстар бар, соларға дайындалып жүріп қазір. Алдағы мақсатым олимпиадада қазақ туын желбірету. Отандық спортта еркін күрес, яғни боз кілемде балуандардың күш сынасу өнері көрнекті орын алады. Бұл спортпен шұғылдану дене қабілеттерін жетілдіріп, табандылық, алғырлық қалыптастырып, ынта жігер мен тұлғалық қасиеттерді дамытады делінеді. Арайлым Нығметоллақызы, Мейір Асхатұлы, Алтай ақпарат.